Леңгір қаласының орталығында орналасқан бұл үйлердің сау жері қалмаған. Салғанына 90 жылға жуықтаған екі қабатты баспана бірде бір рет жөндеу көрмепті. Әбден тозығы жеткен үйдің қабырғасы үгітіліп, ішінен қамыстар көріне бастаған. Ал жаңбыр жауса шатырдан су ағатын көрінеді. Мен іш нәрсе жоқ, мен ішім бәрі үсіп түсіп қалған, подъезіміз де түсіп қалған, жаңбыр жауап еді, төбеміз үңгірленіп түсіп қалған. Ал үйлердің едені тозып шіріп жатыр. Пәтерлерде су жоқ, тіпті газ құбыры да тартылмапты. Жылу мен кәріз құбыры да жоқтың қасы. Тұрғындар күн салқындаса көмір тасып, үйін пешпен жылытады. Қыстың кезінде даладан көмір әкелеміз де, ана жерге қойып қоямыз. Ағашымызды даладан, суымызды тасып қоямыз. Балашағам әкемесінде мынаның бәрін толтырып қоямын. Ал ағаш пен қамыстың арасынан шыққан қандала бесіктегі балаға дейін тыным бермейді екен. Сонда да басқа барар жері болмаған соң, тұрғындар амалсыз осында күнелтуде. Олар уақыт өткен сайын бұл баспанада өмір сүрудің өзі қауіпті болып бара жатыр дейді. Каркас үй не шеге тұрмайды, не лай ұстамайды. Былтыр соққан пешкіміз биыл уже бұзылып құлап атыр. Түніменен мысалы соның шүбірекке түйіп жанымызды отырамыз, қашан құлап қалады екен, қашан төбесі түсіп кетеді, қашан қай үйден өрт шығады. Кришамызда су ағып, төбенің бәріне күлеңкі төсеп тастаған біз қазір. Су ағады, төбеміздің бәрі түсіп атыр бүйтіп. Оны сылайсың, әктейсің, ертеңіне жамбыл өтсе тағы түседі. Вообще толқы жоқ мына тамнан. Отырғанымызға 30 жыл болды. Қызығы, әбден тозығы жеткен 115 пәтерлі үйлер әлі күнге дейін апатты деп танылмапты. Тұрғындар 4 жыл бұрын құжаттарымызды жауаптылар түгел жинап алған дейді. Алайда одан да нәтиже шықпапты. 2017-ден бері қай жазбаған арызымыз қалмады, әкімшілікке бармаған тесігіміз қалмады. Оның алдында барғанда айтайын, арыстың проблемасы, тоқтай тұрыңыздар. Одан кейін барып мына Түркістанның проблемасы, сәл қоя тұрыңыздар, шыдаңыздар, шыда. Тұрғын үйлердің алдында балалар ойнайтын алаңшалар да жоқ, тіпті қоқыс тастайтын жәшіктер де қойылмаған. Сол себепті үй айналасы қоқысқа толып кеткен. Ал жергілікті билік өкілдері осы маңнан жаңадан 5 қабатты 4 үй салу үшін жоба жасаттық дегенді айтады. Бірақ оны салуға қаржының жоқтығы қол байлау болып отыр екен. Жобалау сметалық құжаттамасын бәрін комплектісі жасап, салалық басқармаға біз қаржыландыру үшін өткізіп, бюджеттік өтінімді беріп қойдық. Қаржы биыл бөлінсе, биыл бастаймыз 2022 жылы. Қаржы 23 жылы басталса, 23 жылы құрылысын бастаймыз. Әкім орынбасары қаржы нақты қашан бөлінетінін дөп басып айтпады. Дегенмен тұрғындардың жанайқайын ескеріп, ойын алаңшаларын салуға уәде берді. Сонымен бірге қоқыс тастайтын жәшіктерді де жеткізіп береді. Бірақ бұл жауапқа тұрғындар қанағаттанбай отыр. Гүлдана Дәурен, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.